Армысыздар, Ербеселі компаниясын тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Айтмұхамбет Айғожа, бүгін хабармызда. Еңбек және әлеуметтік қорғау министрі Павлодар облысына 2 күндік жұмыс сапармен келді. Торайғыров көшесіндегі апат салдарынан 6 тұрғын үй мен 2 мемлекеттік мекеме жылусыз қалды. Лифт үшін қанша төлейсіз? Ербеселі арнасының инстаграм парақшасындағы сауал тұрғындардың ерекше талқысына түсті. 10-шы кітап. Юрий Поминов редактор ретіндегі өз жазбаларының кезекті топтамасын шығарды. Бағдарламаның демеушісі Ақсу ферроқорытпа зауыты. Әлемдегі ең ірі ферроқорытпа өндіруші және жеткізуші. Қазақстан Республикасы Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі жұмыс сапарымен Павлодар облысына келді. Светлана Жакупова 2 күнде бірқатар әлеуметтік нысандарға барып, жеке қабылда өткізеді деп күтілуде. Светлана Жакупова облыс әкімі Асайын Байхановпен халықты әлеуметтік қорғау, өндірістік нысандарда еңбекті қорғау, сонымен қатар екі қолға бір күрек таппай отырған азаматтарды басқа аймақтардан көшіріп әкеліп, оларға жақсы жағдай жасау туралы айтты. Біз еңбек адамын қорғау керекпіз. Қауіпсіз еңбек жағдайынан бастап, оның үнемі жұмыс басты болуын, лайықты жалақы мен зейнетақы болуын қамтамасыз етуіміз керек. Сонымен қатар отбасының цифрлық картасы да сөз болды. Ол да бірінші кезекте адамдарға көмек көрсетуге бағытталған. Тіпті бұл қолдауды алуы тиістігін кейбір азаматтар мүлдем білмейді. Қазір бұл цифрлық карта арқылы біз қанша адамның баспанасы екенін білеміз. Павлодар облысында отбасының бір мүшесіне 17 шаршы метр деген ереже сақталмайды. Бұл мәліметтер болашақтағы әлеуметтік міндеттемелерді болжауға мүмкіндік береді. Кездесу барысында мансап орталығының мақсат туралы да сөз қозғалды. Аталмыш мекемелер әр отбасыға жеке мән беруі тиіс. Ал жергілікті атқарушы органдар әлеуметтік еңбек саласында жұмысын жетілдіруі керек. Бекбол Мырзахан Бибінұр Хамитқызы, Ербес телекомпаниясы. Ақсуда мотоцикл мінген адамды мерт қылған 22 жастағы жігітті соттады. Апат 2023 жылы 42 айында орын алған. Жас жігіт таңертен ерте қатты тұман кезінде күре жолға шыққан. Алыстан бір шамның жарығын көрген, алайда мән бермей нәтижесінде басқа көлікке соғылған. Жол көлік оқиғасына тап болғандар жолдың шетіне ұшып кеткен. Ал екі аяқты көліктің жүргізушісі сол жерде көз жұмды. Сот үкімінде көрсетілгендей, кінәліні 2,5 жылға бас бостандығынан айырды. Сонымен қатар марқұмның туысқанына 8 миллион теңге төлеуге міндеттеді. Ал Павлодарда халықаралық іздеуде жүрген Қырғызстан азаматы ұсталды. Ол аса ірі көлемде алаяқтық жасады деген күдікке ілінген. Оқиғаның мән-жайы әлеуметтік желі жаңалықтарында. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Қазақстандағы нөмірі бірінші ішіктер бренді ярмарка Омабел. Тәртіп сақшылары кезекті патрульдеу барысында шетелдік азаматтың құжаттарын тексерген. Естай Абай көшелерінің қиылысында күдікті қозған азамат Қазақстанға өткен жылдың тамыз айында жұмысқа орналасу мақсатында келген анықталды. Артынан ол Ташкентте бірнеше азаматты алдап, тергеу барысында қашып кеткені белгілі болады. Қазір ол уақытша ұстау изоляторына қамалып, Өзбекстан Республикасына экстрадациялау күтілуде деп хабарлады Павлодар облысы полиция департаментінің баспасөз қызметі. Лифт үшін қанша төлейсіз? Бүгін Ербес телекомпаниясының ресми парақшасына жазылғандар осы сауал төңірегінде ойларын білдірді. Пікірлер әртүрлі. Қаңтар айынан бері үндемей бағаны көтеріп жатыр ғой. Астанадағы сияқты карточка жасау керек, ең ыңғайлысы сол. Тұратын адам санына емес, неге пәтер ауданына қарай төлем алатынын білесіздер ме? Себебі бір адам ғана пәтерде тіркелген, ал шындығында 5-6 адам тұрады. Таңертең оқушылар тағы да сабаққа барған жоқ. Бірінші ауысымда барлық балалар үйде қалса, түстен кейін бастауыштар ғана. Алдағы аптада аяздың беті қайтып, күн жылына бастайды дейді синоптиктер. Әлеуметтік желі жаңалықтарының демеушісі Қазақстандағы нөмірі бірінші ішіктер бренді ярмарка Омабел. Омабел жәрменкесі Павлодарда. Тек ақпанның 16 мен 25-нің аралығында 10 күн бойы 70%-ға дейін жеңілдіктер таңғы 10-нан кешкі 10-ға дейін болады. 2 жылға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі бар және жеңілдіктер кезінде де сақталады. Шок жаңалық. Оны алғандарына 200 мың теңгеге сыйлықтар сыйлаймыз. Және барлық сатып алушыларды тосын сый күтеді. Мекен жайымыз Бөгейхан көшесі 255/1 Релакс мейрамханасы.
Павлодарлық коммуналдық мәселелер тілшілердің ғана емес, тұрғындардың да жіті назарында. Көрерменнен келген бүгінгі топтама шағын үзілістен кейін қазір жарнама. Жаңа піскен бәліштердің хош иісі бала кезден бәріміздің есімізде. Пироговая лавка сізді сол сиқырлы тәтті сәтке апарады. Бәліштердің иісі қандай? Әже алақанының жылуы, ананың қамқорлығы, үйдегі жайлылық пен мейірімділік. Бұл жай ғана, наубай ғана емес. Әрқашан ыстық және жаңа пештен шығарылған тәтті ғажайып тоқаштарып сіретін орын. Оның дәмін ұмыту мүмкін емес. Ыстық үлпілдеген үгінді, тәбет ашатын қызылғыртысы және көптеген қоспалар. Өте дәмді. Бәліштерді өзіңізде алып кете аласыз. Немесе үйге тапсырыс беру арқылы жеткізуге болады. 8-708-504-0169. Пироговая лавка. Үлкен махаббатпен пісірілген. Павлодар қаласы. Ақпанның 7-сі мен 29 аралығында Пятигорск тондары сатылымы өтеді. Арнайы акция. Ескі тонды тапсырып, жанасына жеңілдік алыңыз. 0%-бен бөліп төлеу қарастырылған. Мекен жайымыз Жеңіс алаңы 25. Бұрынғы Аврора кинотеатры. Біз таңертеңгі 10-нан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейміз. Экспресс автосервисі биіктігі шамамен 4 метрлік. Ресейлік, корейлік, қытайлық, европалық және жапондық өндірушілер, жолаушылар, коммерциялық көліктерге жөндеу және техникалық қызмет көрсету қызметтерін ұсынады. Шанақты бояу, дәнекерлеу жұмыстары, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін, қозғалтқыштарды қысқа мерзімде жөндеу, жылытқыштарды жууды орындайды, дөңгелектердің геометриясын тексеру, дөңгелектерді орнату мен теңестіру. Автосервис өзге ұйымдарды келісімшарт негізінде жұмыс жасауға шақырады. Мекен жайы: кіші айналма жолы 4/5. Байланыс телефоны: 8-771-425-7002, 8-771-475-7002. Тиімді зат сатып алу үшін көптеген қазақстандықтар бүкіл халықтық Каспий жұма мерекесін күтеді. Бұл жолы қазақстандық сауда саласындағы ең ірі оқиға ақпан айында өтеді. Толығырақ тілшіміз біліп қайтты. Осы уақытқа дейін Каспий жұма бүкіл халықтық тиімді зат сатып алу мерекесі жылына 2 рет өтетін. Бірақ көпшілік тиімді сауданы жиі жасағысы келді. Мен ойымша бұл өте ыңғайлы нәрсе. Каспий жұманы жиірек жасап отырса. Каспий жұма басталғалы қатысып келетіріміз бізге. Өте тиімді. Каспий жұмаға көп-көп рахмет. Көп адамдарға, қазақстандықтарға көп жағдай жасап жатыр. Сондықтан Каспий кейзет барша қазақстандықтарға сыйлық жасап, 10-шы мерейтойлық Каспий жұманы ақпан айында өткізуді жөн көрді. Мерекеге 10 мыңдаған шағын және орта бизнес компанияларымен Adidas, Alina Group, Alser, Euromebel, Evrika, Intertop, Қазақ ювелир, Кари, Kimex, Comfort, Мечта, Monami, Leroy Merlin, Қазақ Republic, Sulpak, Технодом сынды қазақстандық және әлемдік жетекші брендтер де қатысады. Біз қазақстандық орта шағын бизнеспіз, өндіріспен айналысамыз. Каспий жұма сатып алу мерекесі бәріне өте пайдалы. Дайындалып жатырмыз, себебі сатып алушылар көп болады ол кезде, көп клиенттеріміз оны күтеді. Ұйымдастырушыларға үлкен алғыс. Каспий жұманы біздің клиенттер өте жақсы көреді, оны біз де жақсы көреміз, және де алдын ала дайындаламыз. Каспий жұмада бізде 3-4 есе товарлар саны көп өтеді. Сондай бір мереке деп айтуға болады, өйткені барлығы күтеді ғой оны, барлық адамдар күтеді. Біздің тұтынушылар да күтеді оны, барлығы келіп сұрайды оны. Оны сұраныс өте көп Каспий жұмаға. Тиімді сауда мерекесіне тек сатушылар ғана емес, жеткізу қызметі де дайындалуда. Әрбір тұтынушының тапсырмасы үйіне немесе жақын маңдағы Каспий постаматқа жеткізіледі. Дайындаламыз. Бізде жүк тасымалдаушылардың өзі қазіргі 50 істеп атса, Каспий жұма кезімізде біз 100-ге жуық кісілерді аламыз. Жай күндері 5000-6000 заказ тасаймыз. Каспий жұма кезінде 12000-13000 заказ бір күнде. Өте керемет. Каспий жұманы кәдімгі бір мереке қылып күтеміз. Әр Каспий жұма тек сатып алушылар үшін ғана емес, отандық бизнес, әсіресе шағын компаниялар үшін үлкен оқиға. Осы үш күнде қазақстандық кәсіпкерлер сату көлемін бірнешеге есеге арттырды. Соның арқасында бизнес одан әрі дамып, ел экономикасын нығайтып, жаңа жұмыс орындарын ашады. Дархан Бекешев, Ирбис телекомпаниясы.
Елімізде шоколад бағасы бір жылда арта түсті. Бұл туралы бизнес жаңалықтарында Дархан Бекішев айтады. Әріптес, Қазақстанда тәтті сүйер қауымы көп пе? Шоколад сұранысына қарағанда аз емес, әрі баға артуы да бұған еш кедергі болмайтын сияқты. Армысыздар, Қазақстанда шоколад бір айда 0,6%, ал бір жылда 9%-ға қымбаттаған. Өткен жылдың қаңтарында тәтті өнім бірден 24,5%-ға қымбаттаған еді. Айту керек, біздің Павлодар облысында тауарға деген қымбаттаудың ең төмен көрсеткіші тіркелді – 5,9%. Өзге жаңалықтарға көшсек, 12 месяцев құрылыс дүкенінде Каспи жұма өтеді. Ақпанның 23 мен 25 аралығында 0024 жүйесі арқылы тауарларды 2 жылға бөліп төлеу алуға болады. Алдын ала және артық төлем деген жоқ, әрі жеңілдіктер де сақталады. Сонымен қатар сыйлық сертификаттарында бөліп төлеп алуға болады. Мерзімі жарты жыл. Құрылыс дүкені таңғы 9-дан кешкі 8-ге дейін істейді. Жайымыса 6 мекен жай бойынша келіңіздер. Телефоны 60-0067. Сыртқы келбет сыншы жарасымды кейім адамды өз ортасында тартымды етеді. Дене бітіміңізге сай кейімді таңдап, талғап кеуге Платица ПВЛ дүкенінде көмектеседі. Квазар сауда үйіндегі 2-233 бутегінде сіз қалаулы көйлегіңізді табасыздар. Бағалар сұрыпталымы 4,5 мың теңгеден басталады. Модельдер жүйелі түрде жаңартылып тұрады, сондықтан әрқашанда таңдау мол. Әдемі көйлектер Павлодарда ғана емес, Екібастұз қаласында да бар. Платица ПВЛ бутегі Сити Мол сауда орталығының ішінде істейді. Павлодарлық сән қойлар үшін керемет жаңалық. Сити-центр сауда орталығындағы Glassman бутегінде 46-ш өлшемдегі барлық костюмдерге жеңілдіктер. Ақпанның 26-сына дейін 69,900 теңгенің орнына 45,000 теңге ұсынылуда. Ал галстук сыйлыққа беріледі. Пайызсыз бөліп төлеу мүмкіндігі де ескерілген. Мекенжай академик Сатпаев, 132-ші қабат. Дүкен таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін істейді. Үздік сән үлгісін таңда Style by Glassman. Жақындарыңыздың көңіл күйін көтеріңіз келсе, құлпырған гүлдер сізге көмек болары сөзсіз. Ал комплимент салоны кез келген қаражатқа сай гүлдер жиынтығын дайындап береді. Қызметкерлердің кеңес арқасында сіз дұрыс таңдау жасайсыздар. Бағалардың қол жетімділігі де сіздерді қуантады. Тосын сый жасауды кейінге қалдырмай хабарласыңыздар. Комплимент салоны таңғы 9-дан кешкі 9-ға дейін істейді. Мекенжайы Торайғыров 109. Жеткізу қызметі таңғы 7-ден түнгі 1-ге дейін қол жетімді. Соңында валюта бағамына көз жүгіртсек, Павлодардағы айырбастау пунктерінде доллар 453 теңге, евро 488 теңге, ал рубль 4 теңге 90 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан, рахмет, хабарымызды жалғастырамыз. Павлодарлық сән қойларға асыққан жөн. Қазақстандық нөмірі бірінші бренд жәрменкесінің жабылуына 3 күн қалды. Амабель компаниясының ішік және былғары бұйымдарын Стамбулдағы фабрикасында тігеді. Тондар, күртешелер, пальто, паркалар, кеудешелер, қарапайымнан бастап бірегей үлгілер де бар. Жеңілдіктер 70%-ға дейін. Біздің сатып алушылар отандық өндірушінің сыртқы киімдері жинағын бағалап үлгерді. Көрмеде әйелдер мен ерлерге арналған 5000-нан астам үлгі бар. Кез келген талғамға сай пішін мен түстер гаммасы. Омабелі стильді тондарын тек қана қазақстандық сәнқойлар ғана кемейді. Бренд туралы Англия, Түркия, ақыш, араб әмірліктерінде жақсы біледі. Отандық брендтің коллекциясы бірнеше рет Франциядағы жоғары сән көрсетілімінде ұсынылған. Дизайнер компания Омабель. Омабель компаниясының дизайнері сәннен қалмайды. Біздің үлгілер жыл сайын өзгеруде. Қандай да бір үлгілер қосылуда. Қазір аралас тондар сәнге айналған. Омабель жинағында аралас тондар жинағы үлкен. Қара түлкі, шиншилла, сілеусін, таутайлақ терісіне тігілген және питон терісі жалғанған қара күзен тондары. Аукциондық ішіктің барлық бұйымдарына сапа кепілдігін береді. Сонымен қатар Павлодарда алғашқы рет Айдана Омарованың кардигандар желісі ұсынылған. Сатып алушылардың қуанышында шек жоқ. Супруг увидел рекламу в Инстаграме. Жұбайым Инстаграмдағы жарнаманы көріп, мені қуантуды шешті. Тон алуға келдік. Графит тонды таңдадық. Ол трансформер, автолейди және ұзын. Көптеген басқа сыйлықтар берді. Алғысым шексіз. Тон сатып алу үшін осында келуге кеңес беремін. Сапасы тамаша. Милые дамы. Құрметті ханымдар, ішік жәрменкесінің аяқталуына бар болғаны 3 күн ғана қалды. 25-ші ақпан жәрменкенің соңғы күні. Кешкі сағат 6-да бізде ұтыс ойыны болады. Онда көптеген сыйлықтар мен жағымды бонустар күтіп тұр. Сіздерді күтеміз.
Әрбір сатып алушыға сыйлық, жібек палантиндер, фирмалық қалпақтар, көзілдірік және сөмке, құндыз тон үшін тағы бір тосын сый, Омобел парка немесе жеңіл куртка сыйлыққа, 70%-ға дейін жеңілдік, және 2 жылға дейін бөліп төлеу бар. Асығыңыздар, қазақстандық нөмірі бірінші брендтің сауда көрмесі 25 ақпанға дейін. Таңертең 10-нан 10-ға дейін жұмыс істейді. Мекенжайы Бөкейхан көшесі, 255-1. Айтмұхамбет Айғожа, Елена Белоградова, Максим Носков, Ербес телекомпаниясы. Гагарин Варушин көшелерінің қиылысындағы құдық жұмыс істемейді дейді тұрғындар. Адамдардың сөзіне қарағанда мәселе бір апта бұрын туындаған. Алайда ешкім оны шешуге асығатын емес. Жағдайды бейнеге түсіріп біздің мобильді қосымшаға жіберді, ендеше көрек. Так, вот эта колонка на пересечении улиц Гагарина и Ворушина неделю уже не работает. 3 дня подряд с понедельника звоню на 57-24-67. Женщина очень грубо отвечает, диспетчер. Еще и врет. Сказала, что вчера, сегодня эти колонки исправны. Выезжали, отремонтировали бригада. На самом деле никто ничего не отремонтировал. Прошу принять меры. Вот, пожалуйста, это наша насосная. Вот смотрите, что творится. Уже везде мокнет. Вот смотрите, все мокрое. Вот, пожалуйста. Вот, пожалуйста. И все дымит, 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 парится. И никому нет дела. 8:15 утра, никого нету. Представляете? Ни их нету, а КСК подошли. Открыто. Бұл Шокин көшесіндегі 31-ші үй. Жертөледен бір аптадан бері бұл бұрқырап жатыр. Ішінде апат орын алған секілді. Ал жауапты қызметкердің ешқайсысы шағымға назар аудармай отыр. Адамдар мәселені шешуді сұрайды. Московская, Димитрова. Бригада водоканала подъехала, ждут бочку. К устранению аварии пока не приступали, потому что котлования вам пода. Время 12:20, никого нет. Машина просто заведена, чтобы не замерзла солярка. Человек в машине спит, рабочих нет. До сих пор мы без воды. Сколько нам ждать? Объясните нам, пожалуйста. Торайғыров көшесінде коммуналдық апат орын алды. Жылу құбырынан аққан су көліктердің қозғалысына кедергі келтірді. Толығырақ дәстүрлі айдарымызды. Коммуналдық ақпар айдарының демеушісі Барнаул қаласының РЖД медицина клиникасы. Торайғыров көшесіндегі нөмірі 52-ші үйдің қасындағы жылу құбырында ақау анықталды. Жер астынан шыққан қайнақ су көліктердің қозғалысына кедергі келтірді. Ақауды жою үшін оқиға орнына бірден апатты бригада және тұрғын үй инспекциясының мамандары келді. Қала әкімдігінде мәлімдегендей, Торайғыров 52-54, Бектуров 7-9-11-15 мекенжайлары және 2 әлеуметтік нысанға жылу беру уақытша тоқтатылды. Жөндеу жұмыстары кешкі 19:00-ге дейін жалғасады. Жоспарлы жұмыстар кесесіне сәйкес жарық құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Лермонтов 52-60-62, Бектуров 22-24-31-35-41 және Мәшкір Жүсіп 14-15-5 мекенжайындағы көп қабатты үйлері уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 17:00-ге дейін жалғасады. Коммуналдық ақпар айдарының демеушісі Барнаул қаласының РЖД медицина клиникасы. РЖД медицина клиникасында ешқандай отасыз және химиотерапиясыз қуғасты безінің обырын хайфу терапиясы көмегімен емдеудің заманауи әдісін ұсынады. Барнаул қаласындағы РЖД медицина клиникасының уролог дәрігерінен толық ақпарат алуға болады. Телефон +7 38 52 56 0146. Павлодарлық жазушы, журналист Юрий Поминов «Просто жизнь» кітабының 10-ші томын көпшілік назарына ұсынды. Бұл уақыт өте келе біздің аймақтың дамып, өзгерумен танысуға болатын тұтас шежіре. Облыстық кітапханада өткен шығармашылық кездесуде әдебиет танушылары, филологтары, ақындар жиналды. Авторды біздің тілшіміз де құттықтап келді.
Юрий Дмитриевич 1988 жылдан бері «Звезда Прииртышы» облыстық газетінің редакторы болып жұмыс істеді. Бүгінде ол журналистік қызметін жалғастыруда. «Просто жизнь» кітабына қосу үшін қызықты, маңызды оқиғаларды назардан тыс жібермей, қағаз бетіне түсіреді. Автор бұл жұмысты тоқтатпайтынын атап өтіп, қаламмен серік болуды жалғастырмақ. «Қазір адамдар көп кітап оқи бермейді. Сұраныс аз, заман бір орында тұрмайды. Уақыт тығыз. Адамдардың кітап оқуға уақыты жоқ. Мен мұны бақылап жүрмін. Халайда болашақта ұрпағымыз сұраған сәтте, сіздер Поминов не жазып қалдырды деп қарап шығаласыз. Мен солай деп ойлаймын». Бұл жазушының «Просто жизнь» атауындағы 10-ші кітабы. Оның таныстырылымы салтанатты түрде облыстық кітапханада өтті. Дәл осы жерде тек басылым ретінде ғана емес, заман талабына сай электронды нұсқада да кітапты оқуға болады. Альфия Омарова, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Железин ауданының шаңғы шебері ел чемпионатында топ жарды. Вадим Козлов жасөспірімдер біріншілігінің екі дүркін чемпион атанды. Басқа да ақпарат спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Ақсу қаласының автобус паркінде қоғамдық көлік жаңартылды. Енді қалада жүру одан да ыңғайлы бола түсті. Барлық автобустар заманауи және жайлы. Ең бастысы, мүмкіндігі шектеулі жандарды тасымалдауға арналған құрылғылармен жабдықталған. Сонымен қатар автопарк көп жолаушыларды тасымалдауға мүмкіндік беретін кең автобустармен толықтырылды. Қазір қалада 23 үлкен автобус және 3 шағын автобус адамдарды тасымалдауда. Осыған байланысты автобус паркі Д санаты бар жүргізушілерді, кондукторларды, бақылаушыларды, автобус жөндеу слесарын және жұмыс тәжірибесі бар механиктерді жұмысқа шақырады. Сізге тұрақты жұмыс, уақытылы төлем, толық әлеуметтік пакет ұсынылады. Ақсу қалалық автобус паркі командасының мүшесі болыңыз және қаланың қоғамдық көліктердің қауіпсіздігі мен жайлылығына үлес қосыңыз. Барлық сұрақтар бойынша 8-747-414-38-09 нөміріне хабарласуға болады. Үстел теннисінен ел чемпионатында күтпеген нәтижелер орын алды. Ұзақ уақыттан кейін Павлодардың шағын ракетка шеберлері үздік үштіктің сапына ілікті. Республикалық біріншілік біздің қаламызда өтуде. Павлодардағы ел чемпионатына 2005 және одан кіші спортшылар бас қосты. Дүбірлі жарысқа еліміздің болашақ жұлдыздары жиналды деп айтуға болады. Жасөспірімдер мықты дайындықпен келгендігін бірінші күннен ақ көрсетті. Әрине, алаң қожайындарына деген сенім жоғары. Павлодарлықтарды қолдауға жанкүйерлер де көп деп келуде. Біздің аруларымыз финалдық кезеңге дейін жетіп, командалық есепте қола жүлдеге қол жеткізді. Бойжеткендер үшін бұл ауқымды сайыстағы алғашқы ірі жеңіс, сондықтан қуаныштарын жасырмады. Облыстық теннис тарихында да бұл елеулі оқиға екенін атап өткен жөн. Бірінші финалға дейін үш командамен ойнадық. Бірінші команданы оңай жеңдік десек те болады. Екінші команда бізге Түркістан қиын болды. 3-0 есебімен жеңілдік. Одан кейін завыхт финал ойнадық. Кейін келесі күні финалда ең қатты қиын болғаны бірінші ойын ЗКО болды. ЗКО командасымен 3-1 есебімен жеңдік. Ең алдымен команда құрама мүшелеріне, одан кейін тренеріміз Алексей Юрьевич Үстел теннисі кешенінде жасөспірімдер командалық есепте ғана емес, жеке жұптық аралас разрядтарда медальдерді ұтысқа салады. Жеңімпаз орталығында өтіп жатқан Қазақстан біріншілігі 25 ақпанға дейін жалғасын таппақ. Ертіс алғашқы жаттығу матчында жеңіске жетті. Біздің аяқ топшылар Шымкентте жиынға қатысуда. Маусымға дайынды қызу жүруде. Енді тәжірибелі ойыншылар павлодарлықтарға жеңіс әкелді. Есимов пен Байжанов жастарды бастап келеді. Екеуі де түрлі жылдары мәртебесі мықты клубтар үшін ойнаған. Ордабасы дублерлеріне қарсы матчта есеп ашты. Үзіліске дейін Тимур Ертістің басымдылығын күшейтті. Екінші таймда жаттықтырушы құрамда өзгеріс жасады. Алаңда негізінен жас футболшылар ойнады. Соңғы 40-қа дейін нәтиже өзгермеді. Біздің команда жеңісті тойлады. Жүктеме көп, бір аптада 10 жаттығу өткіздік. Жігіттерден нәтиже сұрау қиындау, олардың жеңіске деген құштарлығы қуантты. Келесі бақылау спаррингін павлодарлықтар Ақжайыққа қарсы өткізеді. Сонымен қатар Тараз клубымен де шығады.
Ертшанғы базасында гран-тур биатлонның үшінші кезеңі жалғасуда. Мұнда 9 аймақтың спортшылары келген. Бүгінде спринт және жеке жарыс өз мәресіне жетті. Паладар командасы жақсы өнер көрсетуде. Басты қарсыластар Шығыс Қазақстан облысының өкілдері. Жарыс қожайындары үш жүлдеге қол жеткізді. Ксения Крашкевич алтынға және қола медальге ие болса, Вячеслав Дымовский күмісті місе тұтты. Бұл уақытта хоккейден ел чемпионатының плей-офф кезеңінің алғашқы туры басталды. 8 үздік клуб ширек финалға шығу үшін бар күшін аямауда. Плей-офф кезеңінің алғашқы турында Астана қаласында қазіргі ел чемпиондары Номад Горняк ұжымын қабылдады. Тартысты матчта 5 шайба соғылып, айдын иелері сенімді жеңіске жетті. Өскемен қаласында Торпедо Ақтөбені қабылдады. Аталмыш матчта қожайындар есеп ашқанымен, кейін Батыс Қазақстан ұжымы таблодағы сандарды теңестіре алған. Женгімпас ғойыртайымда анықталы, паладарлы хоккей мектебінің тәрбіленушілері шоғырланған, Ақтөбе женісті тойлады. Сонда яқы Өзбекстан астанасында, Хумо және Сарарқа арасындағы матч тартысты өтті. Мұнда қос ұжым бір-бірінен есе жібергісі келмеді. 5-5 есебімен командалар овертаймға шығып, қосымша уақытта Қарағанды клубы дәл соққы жасаған. Тағы да бір күтпеген нәтиже Көкшетау қаласында орын алды. Арлан және Бейбарыс арасындағы ойында сәттілік Атырауға бұрылып, олар 2-4 есебімен плей-офф кезеңінің алғашқы матчында жеңіске жетті. Павлодарлық спортшылар Минск қаласынан 2 медальмен оралды. Беларусь астанасында еркін және арулар күресі бойынша дәстүрлі жарыс өз мәресіне жетті. ТМД көлемінен жиналған жасөспірімдер құрамасы боз кілемде мықтыны анықтады. Жерлестеріміз жүлдегелер қатарында. Бұл ретте ресейлік және беларус спортшылар айқын фаворит ретінде қатысты. Саха, Якутия, Татарстан шеберлері де өнер көрсетті. Осы маусымда 18 жасқа дейінгі спортшылар бақ сынады. 110 килограмм. 110 келіде Арман Қорабай екінші орынға ие болды. 48 келіде Қажытай Кемел чемпионатанды. Алда Қазақстан чемпионаты бар. Бұл сол жарысқа жақсы дайындық болды. Нәтиже көңілден шықты дейді бапкерлер. Енді Қазақстан чемпионатына дайындық басталады. Ұлттық ойындар Алматыда өтеді. Жеңімпаздар ел намысын әлемдік деңгейде қорғайды. Ал спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды. Алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнайы ақпараттық бөлім жаңалықтарын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Бүгінгі күннің маңызды деген ақпараттары осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Айтмұхамбет Айғожа. Жақсы күндерде жол қанша.